Саламатсыздар ма? Бүгін бухгалтерлік есептен видео сабағымды қабыл алыңыздар. Бұл сабақта біз бухгалтерлік есептің пәні, түсінігі, түрлері туралы және есепте қолданылатын өлшеуіш түрлері, объектілері және әдістерін қарастырамыз. 1944 жылы француз ғалымы Исаак Батист Дюмарше бухгалтерлік гербін ойлап тапты. Бухгалтерлер гербінде күн, таразы және Бернулли қисығы, сондай-ақ тәуелсіздік, сенімділік және ғылым ұраны бейнеленген. Күн кәсіпорынның қаржылық жағдайының ашықтығын білдіреді. Таразы тепе-теңдік балансты бейнелейді. Бернулли қисығы махаббат, музыка, бухгалтерлік есеп мәңгілік дегендей. Есептің адам қоғамында өмір бойы жалғасуын бейнелейді. 1494 жылы екі жақты жазу жүйесін ашып жазған итальян математигі, бухгалтерия әдістерінің қалаушысы Лука Пачоли болды. Екі жақты жазу тәсілі жәрдемімен материалдарды, дайын өнімді, негізгі қаражат пен тағы басқа құндылықтарды сақтауға қойылған бақылау жүзеге асты және әлі күнге дейін өзінің мәнін жоғалтқан жоқ. Бухгалтерлік есеп адамзат дамуымен бірге қалыптасып келе жатыр. Ежелгі Египетте, Месопотамияда, Вавилонда, Иранда шаруашылық есеп жүргізетін есепшілердің болғаны анық. Египетте папирустарға, Вавилонда қыш кестелерге жазбалар жазылған. Бухгалтерлік есеп шамамен 5-6 мың жыл бұрын пайда болған. Жалпы, адамзат қоғамы өмірінің негізі материалдық өндірістік процесс. Осы материалдық өндіріс процесі дамуының белгілі бір кезеңде оны сандық түрде көрсету қажеттілігі және мүмкіншілігі туындады. Шаруашылықты өлшемсіз, яғни салмағы, саны, кірістер мен шығыстарды салыстырмай, біріншісінің екіншісінен асып түсуін болдырмай жүргізу мүмкін емес. Қазіргі шаруашылық есеп түрлеріне тоқтала кетсек. Есеп түрлері үшке бөлінеді: оперативті техникалық, статистикалық және бухгалтерлік. Әрқайсысына жеке-жеке тоқталсақ, оперативті техникалық бұл кәсіпорынның, ұйымның шаруашылық қызметін жеке операциялар мен деректер арқылы бағалау, бақылау және оперативті ықпал ету болып табылады. Оперативті есепті шаруашылық операциялар туралы деректерді жылдам жинау үшін енгізеді. Күнделікті тауар шығару, еңбекақы шығындары, тауардың өзіндік құны, рентабелділік және тағы басқа жатады. Сондай-ақ жұмысшылардың келіп кетуі, машиналар мен станоктардың жұмысы, жұмыссыз тұрып қалуы, технологиялық процестің тәртібі енгізіледі. Статистикалық есеп бұл заңдылықтар мен жаппай қоғамдық көріністің және үдерістің қарым-қатынасын зерттейді. Ол шаруашылық құбылыстарды ғана емес, оған қоса қоғамдық өмірдің, сондай-ақ бала туу, бала өлімі, қозғалысы және тағы басқа тұстарын, яғни статистикалық бақылау жолымен зерттейді. Бухгалтерлік есеп кәсіпорындардың, мекемелердің, ұйымдардың және оның бірлестіктерінің қадағалау және тексеру үшін қызмет етеді. Бухгалтерлік есепте оның қозғалысын тудыратын ұйым мүлігінің бүкіл түрлері және барлық операциялар бейнеленеді.
Сонымен бухгалтерлік есеп дегеніміз экономикалық пайданы бақылап және оны дамытып отыруға ықпал жасау мақсатындағы фактілер мен құбылыстарды тұтастай, үздіксіз және құжаттар негізінде түбегейлі көрсетіп отыру. Бухгалтерлік есепте қолданылатын өлшеуіштер үшке бөлінеді. Натуралды, еңбек, ақшалай. Натуралды арақашықтық, ұзындық, салмағы, көлемі арқылы өлшенеді. Еңбек минут, күн, сағат арқылы. Ал ақшалай теңге арқылы өлшенеді. Бухгалтерлік есептің пәні болып, кәсіпорынның шаруашылық қызметі, яғни кәсіпорынның ақшалай бағасы бар активі мен пассиві болып саналады. Активтер кәсіпорынның мүлкі мен қаражат жиынтығы. Ұйым активтеріне мыналар кіреді: материалдық емес активтер, негізгі құралдар, қорлар, дебиторлық берешек, қаржылық инвестициялар, қолма-қол ақша және тағы басқалары. Пассивтерге қарыз және міндеттемелер жатады. Яғни дебиторлық қарыз, міндеттеме, ұсақ мерзімді ссудалар. Ал енді кәсіпорын кімге қарыз болуы мүмкін? Яғни олар жабдықтаушыларға, сатып алушыларға және бюджетке қарыз болуы мүмкін. Енді активтер мен пассивтерге толығырақ тоқталып кетсек. Активтер бұл біздің қолымызда бар нәрсе, яғни ол бізге табыс әкеледі. Біз оны өз еркімізбен жұмсай аламыз. Ал пассивтер ол қайдан алынды, яғни біз біреуге қарыз болуымыз мүмкін. Яғни ол артық қаржыны шығындайды. Яғни орындауды қажет ететін міндеттеме болып табылады. Бухгалтерлік есептің объектілер болып актив пен пассив саналады. Ал бухгалтерлік есептің әдістеріне құжаттау, түгендеу, бағалау, калькуляциялау, шоттар, екі жақты жазу, бухгалтерлік баланс және есеп беру жатады. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.